Қазақстандық 20 офицер Біріккен ұлттар ұйымының миссияларына қатысу үшін бақылаушы ретінде шетелдерге барады. Бұл туралы құжатты екі палатаның жалпы отырысында депутаттар бірауыздан мақұлдады. Әскерилер Африканың Гаити, Батыс Сахара, Кот-д'Ивуар және Либерия елдеріне аттанады. Әзірге кімнің баратыны белгісіз, бірақ олар қатаң шарттар бойынша таңдалады. Бітімгерлік қызметке баратындардың дене бітімі келісті, рухани дайындығы мықты. Әскери салада әбден машықтанған, тәжірибесі мол адам болуы тиіс. Және оның ағылшын тілінде сөйлеуі міндетті. Бұл қазақстандық әскерилердің ондағы әріптестермен тығыз байланыста болуына септігін тигізеді, дейді депутаттар. Біріккен ұлттар ұйымының жүргізетін шараларына тікелей қатысу біздің әскери мамандарымыздың халықаралық топ құрамында баға жетпес тәжірибе жинақтауына мүмкіндік береді, дейді халық қалаулылары. Мемлекеттің енді үкіметтер мен ООН миссиясының арасында коммуникациялар, содан кейін біздің мемлекет пен ООН арасында коммуникациялар, соларды қамтамасыз етуге көмектеседі. Екінші, мына соғысқан жақтардың бір келісімдері болды ғой, енді сол келісімдердің жүзеге асырылуын бақылайды. Және үшіншіден, енді осындай мемлекеттерде бір үлкен бір референдум, сайлау сияқты үлкен мероприятиялар болса, енді елді біріктіретін, солардың жүзеге асырылуын және сол мемлекеттерде халықаралық нормалардың сақталуын қадағалайды.